Ассалаумағалейкум, менің инста достарым, баршаңызды менің кереметтей таңғажайып гифіме шақырамын. Яғни мен, Ерлан Құлшынбаев, баршаңызға тегіннен тегін мына жылқыларды тарқатамын. Оған түк қиындығы жоқ. Подписка бөліміне келесіз де. Не істеп тұрсың, не істеп тұрсың, а? Немене бәле, осы біреудің жылқыларын неменеге біреуге берейін деп жатсың, а? Тегін тарқатамын дейді. Конечно, тегін тарқатасың біреудің малын. Оңбаған десе. Осы күйдіңдер, күйдірдіңдер ғой осыны ойындармен бар ғой. Ей, бір конкурс жасағың келсе, өзіңде бар нәрсемен жасасай. Оңбаған десе, қай-қайдан шығарып алмай. Жина ана шөбіңді. Қой. Қайдағы қой, қайдағы қой? Қой Сен болмай ма? бағың, тауығың бар ма өзі? Шөбіңді жина, басында алып. Шөп жина деп тартып келдің малын. Күйгендер, осы күйгендер естен күйіп бар ғой.